кино және театр актері Бақыт Тушаев демалысқа шыққан депутаттарды сынға алды. Ел ауыр індетті бастан өткеріп, күресіп жатқанда шенеуліктердің қара басын ойлағанына ызаланатынын жеткізді. Біз Қазақстан халқы, еліміздің парламент және сенат депутаттарына іздеу саламыз. Ау депутат аталар мен әжелер, көкелер мен тәтелер, қайдасыздар? Қайдағы каникул, құдай-ау? Онсызда ұйықтап келесіздер. Көктемгі екі ай карантинде қатырып жұмыс істегендеріңіз шамалы. Ол кезде де жаттыңыздар. Қолға күрек алып, күндіз-түні жер қазсаңыздар бір сәрі. Мына сәтте не қылған каникул? Ұят намыс деген бар ма өзі? Ел өздері ақша жинап, өздері құрылғы дәр-дәрмек алып жүргенде, неге біреуің сол елдің ортасынан табылмадыңдар деп жазды актер желіде. Айтуынша, депутаттар халыққа қол ұшын берудің орнына өз басын ойлап жатыр. Елмен бірге болған, көмек қолын созған ешбір шенеулік жоқ. Қиын сәтте ұйықтап өткен депутаттар енді демалысқа шыққысы келеді деп табалады. Жамыраған сонша депутаттың ішінен біреу: «Әй, бізге каникул не үшін керек? Онсызда көріп шыққандай жаттық қой, дайын үйде, дайын тамақты жеп. Дертмен деген мына елдің тығырықта отырған мемлекеттің бір жағынан шығысайық деген бір депутат шықсашы. Ай қайдам, ондай ми, ондай өре қайда сіздерде? Дәл қысылтаяң шақта президент Тоқаевқа өзің бірдеңе істе, бізде каникул деп қолды бір сілтеп кете бардыңдар». Қысқасын айтқанда, президентті де халықты да лақтырып, мына ауруды да артына қыстырмай, карантиннен келе сала каникулға кеткен депутаттарға іздеу саламыз. Құрметпен, сендерді сайлаған халық, деп жазды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.